Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар тізгінде Алмас Байдрахман. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Қостанай облысына жұмыс сапармен келді. Асқар Мамин ескі ауыл шаруашылығы техникасын өңдейтін еліміздегі тұңғыш және Орталық Азиядағы теңдесі жоқ кешеннің ашылуына қатысты. Темір құю цехының құрылыс барысымен танысып, тәуелсіздіктің 30 жылдығын мерекелеу аясында облыс тұрғындарына мемлекеттік наградалар тапсырды. Толығырақ әріптесім айтып береді. Жұмыс сапары барысында үкімет басшысы Қазақстанда істен шыққан ауыл шаруашылығы техникасын өңдейтін бірінші кешеннің ашылу салтанатына қатысты. Кәсіпорынның қуаттылығы жылына 4000 бірлік ауыл шаруашылығы техникасын құрайды. Мұнда алынған металл жаңа өнім өндіруге жұмсалады. Мен 3 бірлік техника тапсырдым. 6 миллион теңгеге 3 сертификат алдым. Трактор алдым. Қазір 30% субсидиямен қамтылды. 20% қалады. 4 миллион теңге төлеймін дейді Карпенко шаруа қожалығының басшысы Павел Карпенко. Премьер-министр сондай-ақ Камлит КЗ серіктестігі темір құю зауыты мен көпір шығаратын зауыттың құрылыс барысымен танысты. Одан кейін Тобыл өзен арқылы өтетін Корей көпірінің ашылу салтанатына қатысты. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған салтанатты жиында Асқар Мамин Қостанай облысы еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі ең маңызды өңір болып саналатынын атап өтті. Облыс ұн өндіру бойынша республикада бірінші, сары-май, сүт және кілегей өндіру бойынша екінші, жарма өндіру бойынша үшінші орында. Облыста көлік инфрақұрылымы қарқынды түрде жаңартылып, балабақшалар, мектептер, медициналық және спорт нысандары салынуда. Қомақты қаржылық салымдардың арқасында медициналық ұйымдардың техникалық жарақтандырылуы жақсарды. Реанимобильдер, МРТ, томографтар, рентген аппараттары және тағы басқалар сатып алынды, дейді Архимед Мұхамбетов. Облыс әкімінің айтуынша, Қостанай облысында 10 жылдың ішінде жалпы өңірлік өнім 10 есеге өскен. Ал еліміздің индустрияландыру бағдарламасы өңірде қосылған құны жоғары өнімнің ондаған жаңа түрін шығаруды ұйымдастыруға мүмкіндік берді. Бұл да облыс тұрғындарының еңбегі. Олардың көпшілігі бұл күні түрлі мемлекеттік наградаларға ие болды. Қостанай әлеуметтік техникалық университетінің экономика және құқық ғылыми зерттеу орталығының директоры Сергей Жалыбин екінші дәрежелі достық орденімен марапатталды. Мен бір ғана нәрсені айтқым келеді. Баяндамада 30 жылдағы жетістіктер қызыл сызықпен сызылған. Бұл барша халқымыздың еңбегімен жеткен жетістік, дейді Сергей Жалыбин. Ал сол күні марапатталғандар көп болды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес еліміздің премьер-министрі тәуелсіздік күніне орай ауыл шаруашылығы және өнеркәсіп кәсіпорындарының басшылары мен қызметкерлеріне, мемлекеттік қызметшілерге, білім және ғылым қызметкерлеріне, денсаулық сақтау саласының бақ өкілдеріне мемлекеттік наградаларды табыс етті. Барлық қатысушыларға жергілікті және шақырылған әртістердің концерті тарту етілді. Қостанай облысында бірқатар мемлекеттік ведомстволары бірігуде, оған себеп бюджетті үнемдеу. Жастар саясаты және ішкі саясат басқармалары бір басқармаға қосылып, мәдениет және тілдерді дамыту басқармалары да біріктіріледі. Яғни 4 ұйымның орнына 2 болады. Қостанай облыстық мәслихатының депутаттары оңтайландыруды бірауыздан қолдап отыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қостанай облыстық мәслихатының сессиясында 2021-2023 жылдарға арналған облыстық бюджет нақтыланды. Экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы атап өткендей, өзгерістер басқармалар мен орынбасарлардың бастамасымен енгізілуде. Осылайша бірқатар салаларға 1 миллиард 548 миллион 900 мың теңге бағыттау ұсынылып отыр. Мәселен, бұл ақшаның басым бөлігі, яғни 1,5 миллиард теңгесі 18-ші жылдан бастап нормативтік жүктеменің өзгеруіне байланысты бастауыш, негізгі және жалпы орта білім беру ұйымдарының мемлекеттік балабақшалар мен мектептердің қызметкерлеріне еңбекақы төлеуге жұмсалады. Қалған қаржыда әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталады. 983 мың теңге ата-ананың қамқорлығынсыз қалған баланы асырап алған қазақстандық азаматтарға ақшалай қаражатты төлеуге, су тұтынушылар санының 539 адамға ұлғаюына байланысты халықты ауызсумен қамтамасыз ету бойынша қызметтердің құнын арзандату үшін сумен жабдықтау ұйымдарын субсидиялауға беруге 46,8 миллион теңге. Құрметті депутаттар, сіздерден сұраймын, облыстық бюджетке нақтылау ұсынылған редакцияда бекітілсін, дейді экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Гүлбара Мұсағазина. Депутаттар бұл өзгерістерді бірауыздан қолдады. Мәслихатта шешілген тағы бір мәселе Қостанай облысындағы кейбір басқармаларды оңтайландыру. Осылайша шенеуніктер жастар саясаты және ішкі саясат басқармалары мен тілдерді және мәдениетті дамыту басқармаларын біріктіруді ұсынды. Осылайша 4 басқарманың орны 2 оғылады. Біріктірілгеннен кейін бірінші басқарма жаңа атау қоғамдық даму басқармасы, ал екіншісі мәдениет және тілдерді дамыту басқармасы болады. Ақша мемлекеттік аппарат құру, мемлекеттік қызметшілерді 25%-ға қысқарту жоспарын жүзеге асыру, оның ішінде облыс басшыларын қысқарту мемлекеттік органның халықпен жұмыс істеуіне сенімділік әкеледі, тиімділік пен басқарушылықты арттырады, дейді Гүлбара Мұсағазина. Бұл өзгерістерге барлық халық қалаулылары тағы да бірауыздан дауыс берді. Бұл ретте қайта құрылымның нақты қашан болатыны және жаңа басқармаларды кімнің басқаратыны әзірге белгісіз.
Жүктілікке дейін вакцинацияның толық курсын аяқтаған әйелдер Pfizer көмегімен қайта вакцинациялануы мүмкін. Екпенің үшінші дозасын алу мүмкіндігі бұрын республика аумағында екі құрамдас бөлікпен вакцинацияланған шетел азаматтарына да берілді. Мұндай өзгерістер еліміздің бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысына енгізілген. Қай жерде адам қайта вакцинациялануы керек? Оған дейін антидене сынамасын алу қажет пе? Және үшінші дозаны алған кезде вакцинация паспорт жаңартылады ма? Әріптесім жалғастырады. Қазақстанда еліміздің бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Ол ревакцинацияға қатысты. Негізгі өзгерістердің бірі уақыт. Егер бұрын вакцина түріне байланысты олар 6 айдан 9 айға дейін өзгерсе, қазір барлығына бірдей 6 ай уақыт берілді. Енді әрбір адам 3-ші дозаны ала алады. Тағы бір жаңалық, Қазақстан Республикасының аумағында екпенің толық курсынан өткен шетелдіктерде кез келген екі пунктіне барып қайта екпе ала алады, дейді нөмір 2-ші емхананың эпидемиолог дәрігері Инна Соколова. Жаңа ережеге сәйкес жүкті әйелдерде екпе алады. Егер әйел жүктілікке дейін вакцинаның екі компонентін алған болса және вакцинация паспорты болса, енді ол Pfizer көмегімен қайта вакцинация алуы мүмкін. Айта кетсек, тек болашақ аналарға ғана емес, барша қазақстандықтарға да бұл ерікті мәселе. Дәрігерлер уақыт өте келе вакцинация нәтижесінде алынған қорғаныс әлсірей бастайтынын еске салады. Өйткені біздің ағзамызда бізді аурулардан қорғайтын антидене бар. Коронавирустық инфекцияға қарсы вакциналар инактивацияланған, векторлық, және бұл жағдайда антидене титрі төмендейді. Яғни ай сайын бір жерде суықтайып ауырып қаламыз. Осыған байланысты иммунитетіміз жоғары және күшті болады. Қазір көптеген адамдар омикрон туралы естіді. Яғни қауіпсіздік үшін біз қайта вакцинациялауды ұсынамыз, дейді Инна Соколова. Қостанайлықтар өздеріне ыңғайлы кез келген жерде екпе ала алады, яғни бекіту орында міндетті емес. Вакцинация алаңдары жұмыс күндері таңғы 8-ден кешкі 19-дағы дейін, ал демалыс және мереке күндері сағат таңғы 9-дан кешкі 19-нөлге дейін жұмыс істейді. Дәрігерлер атап өткендей, ревакцинация вакцинация паспортында көрсетілген мерзімдерге әсер етпейді. Мен сізге мысалмен айтайын. Ақпан айында екпе салдым делік. Екінші курсым 23 ақпанда өтті. Ал 23 қарашада өзіміздің қазақстандық вакцинаның 3-ші дозасын салдым. Менің статусым өзгерген жоқ, дейді Инна Соколова. Бүгінгі күні қолданыстағы нормаларға сәйкес ревакцинациядан өтіп-өтпеуіңізге қарамастан толық иммундау курсын аяқтағаннан кейін ашық жүйесіндегі мәртебеңіз тура 1 жылға жасыл болады деген сөз. Әрі қарай жалғастырамыз. Ағымдағы жылдың маусым айында Қостанай қалалық жағажай аймағында ер адам қаза тапқан төбелеске қатысты сот шешімі шықты. Сотталушы апелляциялық шағым бойынша өзіне тағайындалған жазаның күшін жоюды сұрады. Бұл туралы сондай-ақ тұтқынның колония қызметкеріне шабуыл жасауы және ұрланған көлікке қатысты шығарылған үкім жайлы толығырақ алдағы бейнематериалда. Облыс орталығының 27 жастағы тұрғынның өліміне қатысты сот үкімі шықты. Еске сала кетейік, 17 маусымда Қостанайдың полиция басқармасы абайсызда адам өліміне әкеп соқтырған денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру бабы бойынша тергеуді бастаған болатын. Тіпті алдын ала тергеу сатысында 3 жастың қалалық жағажай аймағына демалуға және суға түсуге кеткені анықталды. Олардың бірі мен оларға жақындаған жолаушы арасында жанжал туындаған. 23 жастағы жігіт қарсыласына бірнеше рет соққы жасаған. Бейтаныс азамат алған жарақатынан жедел жәрдем келгенше көз жұмды. Қостанайдың нөмір 2-ші соты осы қылмысты жасаған үшін жас жігітті жаза ретінде 8 жылға бас бостандығынан айырды. Сотталушы апелляциялық шағым түсіріп, жанжалды жәбірленуші өзі бастаған. Қажетті қорғаныс жағдайында оған зиян келтіргенін айтып, оны ақтауды сұрады. Сот алқасы жәбірленушінің қолында өмір мен денсаулығына қауіп төндіретін заттардың жоқтығын, оның қатты мас болған, оның соққысынан қарсыласының бетіне зақым келмегенін ескерді. Тергелген мән-жайлардың жиынтығы судьялардың пікірінше жәбірленушіден сотталған адамның және оның екі досының өмірі мен денсаулығына нақты қауіп-қатердің жоқтығын даусыз айғақтайды. Үкім өзгеріссіз қалдырылды. Қостанайдағы колония қызметкерін балғамен ұрған тұтқын сотталды. Нөмірі 2-ші қалалық соты сотталған Рубичевке қатысты қылмыстық істі қарады. Ағымдағы жылдың 18-ші қаңтарында Рубичев колонияның тігін цехында полицей Дощановтың денесімен басынан балғамен ұрған анықталды. Майордың денсаулығына зақым келді. Сотталушы өз кінәсін мойындамады. Сот отырысында прокурор оны 10 жылға бас бостандығынан айыруды сұрады. Сот жауаптылықты жеңілдететін мән-жайларды таппады, тек ауырлататын қауіпті қайталану деп таныды. Рубичев айыпталған бапта бас бостандығынан айыру түріндегі даусы жаза қарастырылған. Сот оның бас бостандығынан айыру мерзімін 7,5 жылға ұзартты. Енді бұрынғы жазаны ескерсек, ол 8 жылға кетуі тиіс. Бірақ бұл жолы қылмыстық атқару жүйесінің төтенше жағдайлар жөніндегі мекемесіне, яғни жітіқараның
қара бүркіт колониясын аттанады. Көлікті мас күйінде адам ұрлап кеткен. Қостанайлық полицияға әуежай ауданында қаланың шетінде Федоров ауданы бағытында ВАЗ көлігінің шұңқырға түсіп кеткені туралы қоңырау түсті. Полиция шақырған ер адам оқиға орнынан өтіп бара жатқан. Қалалық патрульдік полиция батальонының қызметкерлері келген бойда ресей нөмірлі көлікті тауып алды. Оның қасында 20 жастағы жігіт пен 39 жастағы әйел болған. Полицейлер оларды сауықтыру орталығына жеткізді. Көлік айыппұл тұрағына қойылды. Істі қарау барысында күдікті Қостанайдан досының үйіне келген. Рудный тұрғынынан көлік ұрлап кеткені анықталды. Бір сағаттан кейін ғана полицияға 30 жастағы Рудный тұрғыны көлігінің ұрланғаны туралы арызданған. Қазіргі уақытта аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Рухани жаңғыру бағдарламасына Қазақстанның тұңғыш президенті бастамашы болды. Оның мақсаты рухани және мәдени құндылықтарды сақтау және арттыру. Еліміздің кітапханаларында түрлі акциялары, іс-шаралар мен байқаулар өткізілуде. Кітапқа деген қызығушылықты арттыру үшін барлығы жасалып, кітапхана қоры толық адам. Мәселен, Денисов ауданында биыл балалар әдебиетін сатып алуға жергілікті бюджеттен 1,5 миллион теңге бөлінген. Ал Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында аудандық мәдениет үйінде балалар мен жасөспірімдер оқуын қолдау жылына арналған шара өтті. Денисов аудандық мәдениет үйінің залында өнер адамдары, көрермендер, кітап сүйер қауым үшін ерекше атмосфера орнады. Өйткені шара солар үшін ұйымдастырылды. Кітапқа ештеңе де жетпейді, себебі кітапты ашқанда осы кітаптың кейіпкерлерімен оңаша қалып, кейіпкердің бастан өткерген сезімдерін бастан кешіріп, осы кітап автордың ой-пікірлерімен ойларын білесің. Менің ойымша бұл ең әдемі нәрсе, дейді Денисов ауданының мәдениет және тілдер дамыту бөлімінің басшысы Нағима Хасанова. Айта кетерлігі, жыл бойына Денисов ауданының кітапханашылары көптеген іс-шаралар өткізді. Жергілікті кітап құмарлардың ең кішкентайы небәрі 3 жаста, әрине оларды елемеуге болмайды. Алесия Куперевада мектеп жасына дейінгі шағында кітаптарға ғашық болады. Қазір қыз мектеп бітірген аудандық кітапханаға жиі келеді. Мен орыс әдебиетінің қазақ жазушыларының поэзиясын сүйіп оқимын. Сондықтан өз қалауыңыз бойынша кітап таба алатын ауылдық кітапханаға келгеніме қуаныштымын, дейді ол. Денисов ауданының мектеп оқушылары кітапқа деген зор сүйіспеншіліктері болашақта көмектесетініне сенімді. Менің кітапқа деген қызығушылығым 5 жасымнан басталды. Анам үйретті, ертегі оқитын, қызығып, тыңдайтынмын. Содан бірінші сыныпқа барған соң өзім оқи бастадым. Іс-шара маған қатты ұнады, өте әдемі болды, дейді Карина Аманова. Білім қорын толықтыру үшін кітапқа зәру мектеп оқушыларынан бөлек Денисов ауданында кітап құмар жанұялар бар. Бүгінгі аудандық балалар кітапханасы ұйымдастырған осындай тамаша байқауда біздің отбасымыздың жеңіске жеткеніне өте қуаныштымын. Үлкендер өз балаларына үлгі болуы керек деп түсінемін. Сондықтан бос уақытымызды отбасымызбен бірге өткіземіз. Барлық шығармаларды оқып, талқылауға тырысамыз, дейді Надежда Коротких. Айта кету керек, кітапхана жүйесі мұндай ауқымды шараны алғаш рет өткізіп отыр. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында балалар мен жасөспірімдер оқуын қолдау жылы аясында «Кітап әлемі қандай әдемі» атты тамаша мереке өтті. Жыл бойына ауқымды жұмыстар атқарылды. Оқырмандарды тарту үшін түрлі байқаулар, челленджер, іс-шаралар, отбасылық оқу іс-шаралары өткізілді, дейді аудандық кітапхана директорының орынбасары Ирина Сафронова. Денисов ауданында 19 кітапхана белсенді жұмыс істейді. Аудандық кітапхананың кітап қоры үнемі толықтырылып отыруы маңызды. Мәселен, биыл балалар әдебиетін сатып алуға жергілікті бюджеттен 1,5 миллион теңге бөлінді. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.